қазақстанда коронавирус жұқтырғандар тағы күрт көбейіп кетті бір тәулікті 268 адамнан вирус табылды ауру белгілері ең көп анықталғандар шығыс қазақстан облысында өңірде бір күнде бірден 139 адам қауіпті вирусы жұқтырып алған Нұрсултан қаласында 33, солтүстік қазақстан облысында 13, алматы қаласында 12, Павладар павлодар облысында 12 жағдай тіркелді қазақстан бойынша өткен тәулікте коронавирустан 176 адам емделіп шықты ал Пневмонияға келер болсақ бұл үндетке душар болғандар да аз емес өткен тәулікте 174 адам коронавирустық пневмонияға шалдыққан өкпесі қабынған бір науқас қайтыс болды 43 адам аурудан айықты